Дэвид Камм және оның жұбайы Кимберли екеуі Нью-Олбани қаласында, Индиана штатында туылған және өмір сүрді. Бұл шағын қала еді. Қаланың тұрғындарының саны 35 мың ғана адам болатын. Дэвид Камм әйелімен, яғни Кимберлимен 1984 жылы танысқан еді. Дэвид Камм ол кезде үйленіп ажырасқан болатын. Оның бірінші әйелінен бір қызы болды. 1989 жылы Дэвид Камм мен Кимберли екеуі үйленді. Сол жылы Дэвид Камм Индиана штатының полиция бөлімшесіне жұмысқа тұрды. 4 жылдан кейін, яки 1993 жылы Дэвид Камм мен Кимберли екеуінде ұл дүниеге келді. Ұлдың есімін Брэдли деп қойды. 2 жылдан кейін, 1995 жылы олардан Джилли деген қыз дүниеге келді. 90 жылдардың соңында олар жақсы өмір сүрді. Кимберлин сақтандыру компаниясында жақсы жұмыс атқарды, ал Дэвид Камм болса полицияда 10 жыл